Досым, әйел таңдағанда мыналарды ұмытпа. Жұмыс істейтін әйел таңдадың ба, онда оның толыққанды үй шаруашылығына үлгермейтін қабылда. Әдемі әйел таңдадың ба, онда үлкен шығындарды қабылдау керектігін ұмытпа. Ал егер әйелің үй шаруасын істеп, бала шағаңа қарап, жағдайыңды жасаса, онда оның ақша таппайтынын мойында. Ал егер әрдайым мойынсұнғыш әйел таңдадың ба, онда оның саған тәуелді екенін мойындап, оны толыққанды қамтамасыз етуді ұмытпа. Ал егер мықты әйел таңдадың ба, онда оның қатал, талапшыл және өз ойы бар екенін ұмытпа. Ал егер табысты әйелмен бірге болуды қаладың ба, онда оның мінезі, мақсаттары және амбициясы бар екенін ұмытпа.